сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар, бүгін жай бөлшектер және оларға амалдар қолдану бөлімінен сабақтың тақырыбы жай бөлшектің негізгі қасиеті. Сабақтың мақсаттары жай бөлшекті қысқартуды орындау, жай бөлшектерді түрлендіруде және бөлшекті ортақ бөлімге келтіруде бөлшектің негізгі қасиетін қолдану. Оқушылар, біз алдыңғы сабақта жай бөлшектің негізгі қасиеті бөлшекті қысқарту ұғымдарымен танысып, бөлшекті қысқарту және ортақ бөлімге келтіріп түрлендіруде бөлшектің негізгі қасиетін қолдандық. Енді сол сабақтар бойынша мына сұрақтарға жауап беріп көрейікші. Бірінші, жай бөлшектің негізгі қасиеті бойынша 25-тен 15 жай бөлшегі қандай бөлшекке тең болады? Екінші, егер 5-тен 3 жай бөлшегінің толықтауыш көбейткіші 4 санына тең болса, онда қандай бөлшек келіп шығады? Үшінші, бөлімі 32 саны болатын 4-тен 3 жай бөлшегіне тең бөлшек қандай? Төртінші, 144-тен 126 бөлшегін қысқартыңдар. Бесінші, 5-тен 1-ден бөлшегі 90-нан 2 бөлшегіне тең. Осы теңдіктегі 2-тің мәніне қандай сан ақиқат болады? Қане балалар, тездетіп жауап беруге тырысамыз. Қане балалар, өздеріңнің жауаптарыңды мына жауаппен салыстырып көріңдер. Бірінші сұрақтың жауабы 5-тен 3. Екінші 20-дан 12. Үшінші 32-ден 24. Төртінші 8-ден 7. Бесінші 18. Енді балалар, мына бөлшектің қысқарылмайтынын көрсетіңдерші. Бірінші, бөлшектің алымында 13 қосылған 4. Бөлімінде 13 көбейтілген 4. Тура осындай, екінші 23 көбейтілген 6 бөлімінде, алымында 23 қосылған 6. Үшінші, 30 азайтылған 10 бөлімінде, алымында 31 қосылған 10. Төртінші, бөлшектің алымында 41 қосылған 6 бөлімінде 53 көбейтілген 6. Осы бөлшектердің қысқарылмайтынын көрсетіңдер деп тұр, иә? Не үшін қысқарылмайды егер қысқарылмаса? Жауапты негіздеңдер. Бұл тапсырмаларды орындай отырып, балалар, біз жай бөлшектің негізгі қасиеттерін еске түсірдік, иә? Яғни, бөлшектің алым мен бөлімін бірдей натурал санға көбейсек, немесе бөлсек, онда бөлшекке тең бөлшек шығатынын өзіміз дәлелдеп көрдік. Енді жай бөлшектің алым мен бөліміне көбейтілетін санды біз толықтауыш көбейткіш деп атайтымыз. Жай бөлшектің бөлімі берілген бөлшектің бөліміне еселік болатын бөлшекке келтіру үшін берілген бөлшектің алым мен бөлімін оның толықтауыш көбейткішіне көбейту арқылы алатындығын көріп отырмыз. Ал жай бөлшектің алым мен бөлімін олардың бірден өзгеше ортақ бөлгішіне бөлу бөлшекті қысқарту деп аталады. Алым мен бөлім өзара жай сандар болатын бөлшекті қысқарылмайтын бөлшек деп атаймыз. Әдетте жай бөлшекті қысқартуды жауабында қысқарылмайтын бөлшек шыққанға дейін орындайтын болдық. Оған өздеріңіз мысал келтіріп, есептер шығару арқылы көз жеткізіңіздер. Енді ары қарай біз тағы да есептер шығарайық. Бірінші тапсырма. Жақшадағы амалдарды орындап, жай бөлшекті қысқартыңдар. Бұнда екі есеп берілген,
жақша менен және амалдар аралас қолданылып тұр. Бұл есептерде балар, бірінші біз жақшадағы амалдарды орындаймыз, екінші бөлшектің негізгі қасиетін қолданып, қысқартуды орындаймыз. Сізге сәт! Екінші тапсырма – үлестірімділік қасиетті қолданып, бөлшектің алымын көбейтінді түрінде жазыңдар, және бөлшекті қысқартыңдар. Бұл жерде балалар 4 есеп берілген, бірақ та оңай есептер. Бұнда есепті есептеу үшін, бірінші біз орта көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз, екінші – бөлшектің негізгі қасиетін қолданып, қысқартуды орындаймыз. Ал іске сәт. Балалар, тапсырманы орындап болсаңыздар, біз жай бөлшектің қасиетімен толық таныстық деп ойлаймын. Бөлшекті қысқартуда және бөлшекті жаңа ортақ бөлімге келтіруде бөлшектің қасиеттерін пайдаландық. Енді осы тақырыпты бекіту мақсатында мен сіздерге мынадай өзіндік жұмыстар ұсынамын. Сіздерге бірінші тапсырма. Қысқарылатын бөлшек болатындай егіз әрпінің орнына қандай натурал санды қоюға болады. Және ол сан бөлімінен артық емес болуы керек. Мұнда 4 бөлшек берілген, алымдарында X сандары бар. Мысалға біз, бөлімінен артық болмайды деп, бірінші бөлшекке 10-нан 1 деп, X-тің орнына 1-ді қоятын болсақ, немесе 3-ті қоятын болсақ, ол қысқарылмайтын бөлшек шығады, иә? Бізге шарт қысқарылатын бөлшек болатындай деп тұр. Сондықтан қандай сандарды қою керек? Екінші тапсырма. 8-ден 4, 9-дан 2, 6-дан 1, 12-ден 5, 18-ден 11, 36-дан 7 бөлшегін бөлімі 72 болатын бөлшекке келтіріңдер. Бұл тапсырмада да балалар бөлшек негізгі қасиеттерін қолданамыз. Үшінші тапсырма. Бөлшекті қысқартыңдар. Бұл жерде балалар, бөлшектің алымында да бөлімінде де дәрежелер бар. Мысалға, алымында 2-нің 5 дәрежесі көбейтілген 5-тің 2 дәрежесі көбейтілген 17 деп тұр. Ал бөлімінде 2-нің 3 дәрежесі көбейтілген 5-тің 2 дәрежесі көбейтілген 17. Қысқартуды орындаймыз, бөлшектің негізгі қасиеттерін пайдаланамыз. Бұл берілген есептер сіздерге өте оңай деп ойлаймын. Сіздер орындай аласыздар. Бүгінгі сабақты осымен аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.